Ал газ құбырларын жаңғырту бағдарламасына жамбылдық Бұқара наразылық білдіріп жатыр. Қазір қалада көлікпен қарғадым жер жүру мұң болып тұр. Өйткені қазу жұмыстарын жүргізген мердігер компаниялар жолды қалпына келдірмей кеткен. Жауапты мекеме жауапсыздық танытты деген тұрғындар бүгін шу шығарды. Газды мына жерден қазды. Қазғаннан кейін оны бір 20-30 бір ай қазды. Сол қазған менен осы жатырмыз. Ертең балшық болғанда, Қарғандының әуір жайында үлкен кісілер жүре алмайды. Біз ешқандай бір жерден су ішінерсе алып отқан жоқпыз. Олай бұлай жүргенде мемлекет деген сонда қайда қарап отыр? Мысалы, әкім қайда қарап отыр? Жергілікті жердегі адамдар қайда қарап отыр? Тұрғындар тендерден ұтып, тамағын жеп, табағын тепкен мердігер компания жұмысына биліктен бақылау жоқ деп базыналы. Газ құбырын жер астынан жүргізу жұмыстары жұрттың жүйкесіне ши жүгірткенмен тең боп тұр. Бұлай жалғаса берсе, бірер жылда Таразда сау тас жол қалмайды деп шулайды. Чимкентті отказались бұдан. Чимкент отказал, керек жоқ деді бұндай подземный. Алматы отказала. Взяли здесь біздің Таразда эксперимент. Олар все бұл трубалар, они же сколько лет газ болғалы трубалар тұрған ғой. Ал енді оны істегесін, олар что должны были? Восстановить. Қазір қаланың орталығымен Жамбыл даңғылы және соны жағалай жайғасқан шағын көшелер талқаны шыққан. Тегіс жолда астан кестен қылған компаниялар күре жолда қайта қалпына келтірмей кеткен. Сорақысы мұндай кемшіліктері бірлі екілі емес 50-ге жуық екен. Бұл жерде МСЛУКС деген компания жұмыс істеген. Олармен заказчик Қазтрансгаздың келісімі бар. Контрактілік дайын жұмыс істеп жатыр. Бүгінгі таңға жалғыз көрші емес, бізде 40-50-ге жуық осындай кемшіліктер бар. Бұл кемшіліктерді газ жүйесін жаңғырту бағдарламасы 2019 жылға дейін жалғаспақ. Айта кетейік, былтыр осы бағдарлама бойынша қазылған чоңқырға 5 адам түсіп жан тапсырған еді. Осындай жазатайым жағдай қайталана ма деген тұрғындар жергілікті билік мердігер компаниялардың жұмысына бақылауды күшейтсе дейді. Ал бас көтерген Бұқараға басу айта келген қала әкімінің орынбасары мұндай қолайсыздыққа ет үйретуге кеңес бергендей, өйткені келер жылдан бастап жылу жүйелерді қоса қазылмақ. Келесі жылы модернизация тепловых сетей деген бастап. Үлкен-үлкен қаладағы магистраль сеттеріміз тозығы жеткен 50 жылға дейін. Келесі жылы біз мемлекеттен 5 миллиардтай қаржы сұрап отырмыз. Соған байланысты қалада тағы да қазу жұмыстары. Нұрай Нұрахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Тараз.